Ағылшын алфавитінде 26 әріп бар. A, B, C, D, E. Қараңыздар, E деген E болып оқылады. F, G, H, I, J, K, L, M, N, O деген O болып оқылады. P, R, Q, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z деген британша, Z деген американша. Енді сандар 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 0 деген 0. Және 11 деген мен французша оқыдым өзім. Сандарға келген кезде французша кетіп қала береді екен. Ол да өте әдемі тіл. Мысалға 11 деген 11, 12, 13, 14, 50, 60 деп кете береді. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Жаннат. Qu'est-ce que c'est? Бұны французша оққан адамдар ғана түсінеді. 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 деген 20. Енді кете береді 21, 22, 23, 24, 25 болып кете береді. 30 деген 30, 40 деген 40, 50 деген 50, 60, 70, 80, 90, 100 деген 100. Енді 101-ді айту үшін and деген жұрнақ қосылады. 101, 102 болып кете береді. 900 деген 900. 1000 дегенде 1%. 2000 дегенде 2%. Енді 1 миллион деген 1 миллион. Енді біз сандардың барлығын айту үшін қараңыздар. 1023 миллион 456 мың 789-ды айту үшін 123 миллион 456 мың дегенді айту үшін 456%. 789-ды айту үшін 789. Енді ешбір курс жоқ, басынан бастайтын. Мен өзі французша оқығаннан кейін басынан бастап жатырмын. Өзім оқытып жатырмын. Өзім оқушы, өзім ұстаз болып жатырмын. Басынан бастаймын деген адамдардың барлығына ағылшыншаны үйрете аламын. Және бірінші, екінші дегендерді өтеміз келесте. Мысалға, мынау өткен шақ, мынау тексті оқып аудару, мына оқиғаны талдау, мынаны өзің жайлы жазу. Және мына жерде йога жасап, қасымда шырыным бар.